Ардамыз ашагада кылган барша көрүрменге таң шуакты болсун. Эмиз кымбат көрүрмен, тикилей эфирде кайрылы таң Актөбе акпараттык сазды багдарламасы. Биз одан эр жалгастырабыз. Дәл азыр конокчу студиябызга келип жайгашкан меймандарыбыз бар. Таныс болуңуздар. Казакстан өлкөтанушулар одагынын облустук филиалынын төрагасы, тарыхчы, өлкөтанушу Бегарсан Мырзабай, Казакстан Республикасынын курметтүү журналисти, өлкөтанушу Рахымжан Өтемиз. Ассалому алейкум. Кош келдиңиздер агалар. Амансыздар ма? Ден соолуктарыңыз калай? Кайрылы таң. Жақсы бүтінімізсіз. Ал енді бүгін студияда біздің қозғайтын тақырыбымыз әдебиет, рух, қоғам республикалық әдеби байқауы өтіп жатыр. Яғни Өтебай Қанахин атамыздың 100 жылдық мерейтойы тойланып жатыр. Енді осы ретте өздеріңізге сөз кезегін берейік. Бұл 100 жылдықтың атап өту жүйесі қалай, кімдер келді, қалай өтіп жатыр? Мархабат, сөз кезегі өздеріңізде. Биылғы жылы Ақтөбелік екі жерлесіміз Өтебай отаған Өтебай Қанахиннің және Тақай Ақтан сияқты айтулы жазушы драматургтың халық жазушысы Қазақстан Республикасының 100 жылдық мерейтойларына дайындық бір жылдан бері жүріп келе жатыр. Тақаңның мерейтойы бір апта бұрын басталды, осы 22-сінен апталық болады, театрда үлкен шаралар болады. Ал өтеғаңның тойы әлі дайындық үстінде, әлі тойлау басталған жоқ. Әзірге екі өлкетанушы осы мойнымызды созып басшылар қалай қарар екен деп ұмтылып отырмыз. Енді өтеғаң Тақай Ақтан бір жас үлкен. Бірақ Тақаң жас кезінде романтик болған, армандап комсомолға тезірек өсем деп 24-ші жылы желтоқсанда туса да жасын 23 жылға бір жыл оздырып жазып, ертерек комсомол өткен. Сондықтан тіршілігінде Тақаң өтеғаңның алдынан кесіп өткен жоқ, өтеға деп аға тұтты. Бірақ енді документ бойынша екеуі құрдас болып есептеледі, 100 жылдығын атап өтуге бір жылға сәйкес келіп жатыр. Енді өтеғаңның шығармашылық жолы туралы менің көр журналист есебінде мына Рахымжан құрдасым жақсы біледі. Ырғыз ауданында өткен шараларда Алматыдағы өтеғаңның өзінің тіршілігінде көрген құқайы көп. Белгілі шығармасы Қарт сарбаз хикаясы дейтін кітап 82-ші жылы 20 мың данамен баспадан, жазушы баспасынан шығып тұрып торуға түсіп кетті. Ұлтшылдық көзқарасы көп дейтін әлдебір жалаларменен. Сондықтан енді оның әдеби шығармашылық жөнінде Рахымжан айтып берген дұрыс деп ойлаймын. Мархабат Рахымжан аға. Өтебай Қанахин жалпы ол Ырғыздың Ақтөбенің емес, Қазақтың белгілі көрнекті, аса көрнекті қаламгері, сонымен бірге қоғам қайраткері. Биылғы 100 жылдығы басталып жақсы аталып өтіп жатыр. Мысалы аудандық орталық кітапханада өтті үлкен шара. Осы жаздыгүні Бәйішев атындағы кітапханада жақсы шара өтті. Жалпы оның шығармашылығын білем, танысқым келеді дейтін адамдарға сондай шаралар көп пайдасын тигізеді. Ол үшін енді кітаптары белгілі ғой. Мына Бәйішев кітапханасында бүкіл түгелге жуық кітаптар бар екен. Ең алғашқы кітабы енді насихаттаудан басталып отырған әңгіме. Мысалы мына қараңыз, Мұрагер деген кітабы 1959 жылы 65-64 жыл болған шыққан сондай кітаптары. Енді ол кісінің жаңағы бұрын қалай аталып нағып келді деген былай өзінің 60 жасы 50 жасы елде осы Ақтөбе Ырғызда аталып өткен көзінің тірісі. Өзі 67 жасында қайтыс болып кетті ғой. 70 жасы да қазақтың бір атақты ақыны, ұлы ақыны Қадыр Мырза әлі Мереке Құлкенов, қазіргі жазушылардың төрағасы, солар келіп үлкен шаралар өтті. 80 жасында осы өзіміздің облыстың Ертая Шықпаев, қазіргі жазушылар одағының филиалының төрағасы ғой, жазушы Қуандық Түменбайлар келді. Содан кейін 85 жасы Алматыда аталып өтті. Ол кісінің енді есімін есте қалдыру, насихатталу жөнінде айтып отырмын мен. Сол 85 жылдығына Алматыға барудың сәті маған түскен. Оған сол кезде сенатор, Қазақтың ұлы қаламгері Әбіш Кекілбаев, тағы бір қазіргі ақсақал ақындардың бірі Қайрат Жұмағалиевтер Астанадан сол күні ұшып келіп,
Түнде кайтып ушуп кеттим, мен өзүм чыгарып салдым сол кишилерди. Мына Оралдан кан орда болгон, басынан каннын багы чыккан, замана болгон ак менен кызыл атышкан, полигон болгон Бөкейден соң ал жайыктан агамды издеп мен ушуп келдим алыстан деп Kazak yerinin akşa kalası atanan akışta baktı, Gireyba geldi. Sosun endi Almattağı köp degen jazuvçılar, akademik Serik Qeyrabayev, edebiyet zerttevçisi, sınışçı Abilmajin Jumabayev, maydanger, kalamger, kimden Kuytagalının özünün dostu balgan Kalmakan Isebayevtar katıştı. Sol yerden bir epizod tañgimesi menin esimde kaldı. Kuytagalının, Kuytabay Kanakinin adamdık kasiyeti, kisilik jönünde. Анау 60-шы жылдары ол кісінің отбасылық жағдайында бір келеңсіздік деуге болмайды шығар енді. Бұрынғы жұбайынан ажырасқан ол кісі. Содан кейін ол жұбай ол кісі өзі не ғой 42-шы жылы армияға алынады да әскерге соғысқа. 53-шы жылы барып қайтады. Соғыс біткеннен кейін мынау қиыр шақшы жағында сол әскери бөлімдерде қызмет істеп 11 жыл жүреді ғой. Сол жақта енді Басқалықтың өкіліне үйленді Славян тектес. Бірақ енді елге келгеннен кейін сол әртүрлі әңгімелер бар, оны Бекарыстанда жақсы біледі ажырасу себебін. Содан кейін жаңағы ажырасқан әйелі үстінен арыз жазып қайта-қайта бұл кісінің партиялық мәселесі неде қаралады? Жазушылар одағында. Сонда сол кездегі жас ақындар Қадыр Мырза әлі, жаңағы Қайрат Жұмағалиевтер, Тұманбай Молдағалиевтер қорғап бұл кісіні. Енді жастар ғой, енді шырпыр шығып қорғап, сол партиядан тек сөгіспен аман қалады. Шыққаннан кейін дейді отаған, ағаларын қорғауға жарап қалған айналайындарым менен қайтар, қайтпаса Құдайдан қайтар деп құшақтап бәрімізді бетімізден сүйіп өтті дейді, толқып дейді. Олай болатын себебі ол олардың жақсылық жасау үшін отағаның өзі бір жақсылығын көрген болып тұр ғой. Сол Қадыр Мырза әлі ең алғашқы кітабын шығара алмай жылдана баспаның жоспарына сызылып қалатын көрінеді. Енді бір бастық сызып тастайды. Қажет жоқ келесі жылға. Содан жаңа Өтебай ол кезде Қазақстан Компартиясы орталық комитетінде сектор меңгерушісі сол кісіге барады өтініш айтып. Осындай болып тұр, кітабымды сызып тастай береді деп. Содан баспаға телефон соғып, жоспарға кіргізеді, кітабын шығартып береді Қадырдың. Содан кейін Қадыр Жұмекен Нәжімеденовтің қазіргі жолда енді ұлы ақынымыз болып қалды ғой мына гимннің авторы. Соның кітабын шығарып беруге көмектеседі. Сол ана жастарға істеген қамқорлығы ана қиын кезде өзіне жастардан енді інілік бір парыз ретінде қайтып келіп тұр ғой. Жалпы енді насихаттауы жақсы деп айтуға болады. Енді ол мына оқырмандардың өздеріне де байланысты. Оқу керек, іздену керек. Мынау Бәйішев кітапханасында мынандай кітаптар бар мысалы. Алып оқуына болады. Ол жаңағы мынау қарт сарбаздың хикаясы деген үлкен бір зобаданға ұшыраған енді 40,000 дананы қиырап өртеп жіберу деген не деген масқара енді. Ол кеше кеңестік кезеңнің сол саясатына қарсы деп табылды. Ал оны қарсы болып не жазған жазушы баспасының аға редакторы өзінің өз сияқты бір майдандас досы Есет Әукебаев деген ақын. Соның қолымен жазылған мынау зиянды кітап. Бұны шығаруға болмайды деп. Сондай жағдайлар болған, енді айта берсе жалғаса береді. Аға, енді осы бір осы тұста сөзіңізді бөлейін. Өтебай Қанахин атамыздың жалпы енді шығармашылығын оқу кезінде оқырман не нәрсені түйеді? Ол кісі енді өзінің сол бір өмір сүрген уақыттарында, әдебиетке бел шешіп кіріскен уақытында қандай жанрларда, қандай тақырыптарда көбіне қалам тербеген еді? Ол кісінің жанрлары не повесть романдар ғой. Негізі мен ойлаймын, ол кісінің бүкіл шығармашылығының арқауы өзінің өмірбаянынан бастау алып тұр. Өзі жас кезінде жетімдіктің зарын тартып, ол 30-шы жылдардың ашаршылығының бала болып көрген адам. Содан неде 10 жылдай жаңағы детдомда жетім балалар үйінде сонда тәрбиеленген. Сонда ғана жер басып жүрсем де жазған жері бар ғой. Түнде жаңа пансионда жатқан ғой, түнде далаға шығайын деп тәретке шығып бір сарай бар еді, соған кірсем ішінде отын сияқты жинап қойған, қатарлап жинап қойған кілең баланың сүйегі бар екен дейді.
kısa günü kömelmeğen koy balılar. Bəri açlıktan, aurudan, bıratılıp ölgün zaman kanışama bala. Mına neden, ol toğan yeri, Jaysenbay deyken yeri, Irgız Ağudan'ın Jaysenbay okrugu, ol 150 şakırımda yarıqızıra. Sodan jana atçana mene keledi, sonunda jolda gele jatkanda 5 planın 3'ü ulet jolda. Sonra 2'ü gana tergeled. Sol özün ne ömürden körgen tüygendere negizge arkağı bol. Sodan en aytkanda en alğaş kitabı Ağır Kündörde. Ol endi Kekpastan Ulutan Soğusundağı oqıqalar, jağı Kenes Xalqının Yerlige degen siyaqtı. Odan keyinge Bakıt Bay Şeşege, Mazdaq, Dämeli, Kudret keyinge şıkkan. Ana kitaplarında Ауыл тұрмысы, ауыл әйелдерінің еңбегі, жалпы ауыл адамдарының тағдыры, солар суреттеледі. Құдірет романы осы Әзілхан Нұршайықовтың «Махаббат қызық молшылар» деген романы үлкен бір сенсация туғызған кезінде оқырмандар арасында. Содан кейін іле-шала соны іліп алып кеткен осы «Құдірет» болды. «Құдірет» те сондай тақырыпты, мына «Махаббат» тақырыбы, «Махаббаттың» соны қадірлей білуге үндейтін тақырып. Енді Бекарыстан аға өзіңіз сұхбатымызды қорытындылай өтсеңіз, қорытынды сөз өзіңізден болсын. Енді өтеғаның адами қасиеті, жазушылық қасиеті бұрынғы Астана Алматыра жоғары деңгейде болды деп айтуға болады. Рахымжан көп нәрсені насихаттылып жатыр деп өзі басшылық жасаған Ырғыз ауданындағы насихатты айтып отыр. Өтебайдың тұлғасы бір ауданның болмаса біз сияқты бір-екі өлкетанушының ынтасымен бітетін шаруа емес. Сондықтан өтеғанды сонау 83 жылдардың аяғында атақты Англиядан ABC тілшілер келіп бірнеше сағат жазды. Өйткені бұл кісінің шығармалары да өзінің өмірі де тоталитарлық жүйенің қиын жағдайында таптаудан өткен. Соны жазамын деп талпынып, тіпті бірінші әжеміздің айырылайын деп арыз жазуының себебінің өзімен содан көремін, ұйымдастырылған нәрсе деп. Ал енді осындай жағдайда өтеған қарт сарбаз хикаясы дейтін өзінің ғана емес, бүкіл Ырғыз аумағында болған 16 жылы патша үкіметіне қарсы көтерілген 20 мың адамның 10 мыңының қалай қырылғаны жөнінде сипаттап жазады. Оны архивтік деректерді зерттеп отырып, міне осыны білген тиісті құзыретті органдар бұл кісіні ұлтшыл деп тану үшін баспадан шығып тұрған мына кітаптың редакторын Есет Әукебаевтың қолымен арыз жазғызып тасталған етті. Міне осындай жағдайда да бұл кісі өмір сүрді, бірақ өмірден ерте кетті, 70-ге толмай. Қазіргі дайындықта көңіл көрсетпейді, мен ол сыни тұрғыдан ашық айтамын. Мысалы бұның інісіндей болған атақты Тахауиға 40 миллион бөлгенде Өтебайдың мерейтойына 4000 теңгеде бөлінбей отыр. Бірақ біз бұны өткіземіз, дайындаламыз. Ана Порт-Артурдағы достарын іздеп жатырмыз, Англиядағы жазбаларын іздеп жатырмыз. Анау Америкадағы алыстағы Сильвер дейтін қаладан Мұхтар Мағауин ағамыз осыдан 5 жыл бұрын Өтебайды іздеп хат жазды қазақ ақын жазушыларына. Өтебайың негіздеме айтсын деп. Өтебайдың үйден озғанда атақты Асқар Тоқманов айғай салды. Ей, 300-дің баласы құрт құмырсқа бақа шаян болып, бет-бетіңе неге безіп бара жатсың, бар тіршілігің бүгінге қарап қалды ма? Кешегі ЦК-дағы қымбат кірі сосын қазақ халқының, аштан қырылған қазақ халқының тағдырына айырбастаған Өтебайың өліп жатқан жоқ па? Бәріміз жиналып барып топырақ салсақ бірдеңелерін кете ме дегенде лақсып тарап баратқан халық жиналып Кекілбаев пенен жерлеу комиссиясы дайындаған 11 автобусқа мінді. Ал сондықтан бұл кісінің қадірі өте жоғары, кейінгі ұрпақ та біз сол қадірлі болғанын, қазақ үшін, ұлт үшін еңбек еткенін айтып насихаттап кейінге аманат етуіміз керек деп ойлаймын. Жақсы, рахмет ағалар, осымен сұхбатымызды аяқтайық. Көп көп рахмет. Өтебай Қанағин атамыз жайлы айтқанда әдіре, әрине бұл атамыздың жазған әңгімелері, айтқан өнегелері ел жадында сақталады, ешқашан ұмытылмайды деп ойлаймыз.